Музыкаль бақшышны дыңледік, құрметті достар. Сәт 8:16-да хакече эфирде Оян халқым Оян программасы Лиданың сабадан да вәде еткені кебі бізім студиямызға енді мұсафирлер теше бөрді. Мен Лидаға оларын тағзым етпен күшенді сөз берем. Так, доброго ранку всім, хто щойно проснувся та приєднався до нас. Як я казала раніше, до наших студій завітали одразу два гості. Це Імран Усінов та Еміль Ібрагімов. Одні з засновників освітньої платформи Q-Hub у Києві. Ініціативна кримсько-татарська молодь. Доброго ранку. Доброе балар у нас бас. Я бы смотрел, хотели бы мы знать, и чем если да или я кинул сюда юхтер, а где тут зря бить, как хазлар огланарга хави от маха керек, лекин огланар да браз чалаш масса керек меньше. А он чем бы сюда? Йо, мен бош аттым. Сонда я аттым. Енді бош қалды, я сіздерге мына біраз дегермені беріп те чекерсіңіз, сикаран хавені, я бы сіздерге Лида барып, я пар. Лиданың қолында енді хавиді ішмеге имканыңыз бар бүгін. Әбде чекесіңіз ма? Хартанаңыз тұттырайды ма еліңізге болы дегермен? Кто з вас більше в дитинстві любив? Мен балықтан бік себе едім. Як шазыман сен бұны, я? Так. Так, хорошо. Корун мен севген болады. Окей, окей. Сәңке бірінші келе алмасын қолы. Башқа бір тарақта. Башқа бір тарақта.
Кюхап асында бұл біріштірген бір платформа, Крым-татар яшыларымызны біріштірген бір платформа. Тек Крым-татарларыны дегел де, ярдымға ве фықыр пайлашмаға мұқтач болған инсанларға да. Не айтайым да, Имран, девам еті. Кімге бір мирақылы стандартларға уймаған бір фікірлер олса, біз ерге кейсін, біз мен пайлашсын, біз ярдым етеріміз, ярдымыны алармыз еметке. Іште бір елға, халқымызға бөлі ярдым етіп, яшыларымызға бір шелер гүзеллік, бір гүзелліклер япып, бұ елда тұшып кетежеміз, иншалла. Кюхап асында бұ нетір? Мен месіле бұрын кетере ешкен бақтың кюхап? Кюхап? Нетір бұ? Асыл хап дегені, инглес тілінден, насыл дейім бір бағ кібі. Бағ, яне бір ерде бір бағланты, бағлы олалар, адамлар, да, ане ішін кю қырым созынден, оның үшін. Аха, и бірінші арифін алдың сенгері сенден. Қырым хап. Коли б ви її заснували, та скільки вас було людей, хто вам допомогся? Асыл бұ фікір пейда олды біздің гүзел достымызда, ве біздің шымды кюхабын башында олған инсанда, Мефа ағада, Умеров Мефа. Бәді сіз оны, да? Мефа, ода құтлақты бала. Ода құтлақты бала. Судакский. Он біз ерге бұл фікірні берді, бізден фікір пайлашты, ве біз ол бұл бақытты бір еді ма, қачы адам, бір едіге яқын адам едік. Бұл не бақыт олды? Бір ел әлбесі бұрай? Бұл 15-ші ноябр дейді, 2016 сенесінде. Тут рахы бейші меч Певропы, снуется платформа. Ее. Сон біз 15-ші ноябр дейі топландық, яне яшыларын топладық. Яшылар топланған сон, яне әр бір яш, анда келген инсан, озын бір фікірінен пайлашты, яне чықты мейданға. Соз айтты, ве бұл сөздерден сон біз білдік бізге бөйле бір хаб керек олғанына. Яне, ондан да ғайры, да Мефа ағыға ол бізге тарих еткені күбі. Айтқан ендер башқа адамлар, қырым татарлар дегіл, сізде бөйле бір бұңа ұшаған бір шей бар ма? Чүнке бұл стандартларға уймаған бір... Нас организация дейм, әбет, әмде бір кімседе сирек раз келген бір тешкелят, бізде сон Мефаға сон айта, мен де түшіндім, дей сон, менде бөле достларым бар, Эмил бей яқында айтқан енді, Халим бей айтқан енді. Сусан Эмил бей, сен сіз асыл қошылдыңыз бұл ерге, бұл тешкелятқа? Ну, скажу украинскую. Трішки державного підтримку. Айде, Імран, я тепер Ліда Шухавель. Мене запросив Мефабій Умеров, як ми вже сказали. Він є головою Кримського проєкту освітньої платформи QHub. І він запропонував мені бути одним із учасником. Одним із принципів, чому мені сподобалось, тому що одним із принципів QHub є нестандартне та креативне мислення. І ці проекти освітні, які ми робимо, вони направлені саме на це. І взагалі об'єднання кримських татар, і не тільки кримсько-татарська молодь, я вже їх сказав, а взагалі кримських переселенців, тому що кримські татари – це центр, можна сказати, це такий народ, центр Криму. Тому навколо нас мають інші народи об'єднуватись, і ми маємо такий показувати приклад. Асында нехадар енді яш бар сізін тешкілятыңыз ічерсінде, ве олар сырасында нехадар қырым татара кіріз? Керчек айтқанда бізде енді ерім адамдан зияде. Ерім дорт ғалба. Ерім дорт ғалба. Я ғалба ерім дорт. Бұл анда текер мелететілер де бар. Шымды бар мы, йоқ мы? Не бар. Башқа мелетілерден бар кімсе? Йоқ. Шымды йоқ. Тек Хрымзатарлар. Ғалба, йоқ, Ингуш бар. Кім Ингуш? Абдурахман Аздоев. А, ага. Бар.
Игрым дорт, инсан, бед без в корне пайляшамас. Насол, а на корме я сазге мумкен. Мена мен келем, мисаль, балар мена мен Гульсум Халилова, сазге хошу мага эстейм, не мага керек. Садыжи келе пайт мага, я да бур, анда кастинг кешересыныз. Йок, садыжи келе пайт мага, чунки бус и а ачыхмыз, бус эргезге ачыхмыз, бус более капалы бур тешкелят дегілмыз. Бір кемесе өле бақып, но более сен кімсің, гүзелсің, гүзел дегілсің, но более бір сечім кечірмейміз. Фікірлерің гүзел олса, милетіңе ярдым етмеге істесең, милетің гүзел келеджіңе ярдым етмеге істесең. Башқа қабақлы күл бұрма керек япмаға. Башта қабақлы бұрма. Енді сізденді қызлар бардыр, япадыр сізгенді қабақлы. Кершек кейтқанда қызлар пек аз. Оншың келіңіз. Сізді дәйлі келер мұстын жауап бұл күнсізге. Қызлар оғыланларға баққанда аз жырақ. Яне бөлі бір тенденцияға көз ташылаған өнкенде оғыланларда фаальмысыз же? Қызларға көре. Ола білір. Мен білесем, шымды біз кюхапта оғыланлар бөлі атык, атеш оғыланлар. Деликатно, мы просто не знайшли ще підхід, наверное, до дівчат наших кримських татар. Але взагалі, які демондаки їх те, олар брас утончах, олар є до корка, олар бештер не бід, башха чешет бершир, бекім дар бу фактор бу ролі найдар. Білки де сіз корхатасын, ніздар ким бірсі. Мені шумі рахландыра, базалары кюхап дейр, болі джемаат тешкіляты деп айта, яшлар тешкіляты, геншлер тешкіляты деп айта, базалары бұна инициатив группа деп адландыра. Сіз же бұ недір, егер ке бұ инициатив бір группа олса, демекі корымлі халқы чүн, білкі де қырымның азат етілуі үшін бір әрекетлер, яда бірде бір шейлер япмасы керек. Сіздің тешкілетіңіз, құсуса, ненен оғыраша, не япасыңыз? Біздің тешкілетіміз, тешкілетіміздің насыл деймі форматы, әнде біздің тешкілетіміздің әсас адында әнде белі проектіні осветіне платформа. Яне, өлі бір тешкілет кей, анда, яне, болет меркези бір білмейім, ши йоқтырды. Яне, бізде шемсия көбі бұтын тешкілетіміз бөліше башқа салаларға, теші түрлі салаларымыз бар. Мисалі олары көмінбей салалар ақында. Як ты сказав, шемсия көбі оларақ. Да, за принципом зонтику, тобто в нас існує декілька са, як ми називаємо, сфери. І за цими сферами ми працюємо, але кожної сфери, вона є автономною, але незалежна. Наприклад, це в нас є спор-саси, яка показує дуже гарні результати. Імран Ограша Гарба. Імран є головою спор-саси, він проводить проекти кожну неділю, футбол, і в нього вже дуже багато проєктів. Зараз ми отримуємо поле, Аллах хасмітиться. Інші са, це Мединет-саси, вона дуже гарні результати останній місяць показує. Це і дев'ята Хшаммеда, літературна вечора, проєкти у аеропорту, і перформанс, і такі направлені на культурно-освітні програми. Далі це бізнес в Ектісад Саса, та бізнес еко... Вони Ектісаді джеті, джеті провеселі. Я не вон сезолмаз, чинки ерші ахшила не баха. Взагалі ми туди заходять у бізнес Саса. Ти давалюр матеріальники, ерші ахшила баха. Керчек тен де вон сезол. А взагалі в бізнес-асу заходять предприємці. Чому, не знаю. Це ті, хто займається бізнесом, і вони пропонують якісь нові проекти комерційні. Ще в нас є Тельсас, це окрема сфера, тому що в нас є, як ви знаєте, дуже багато проблем з мовою. Тобто така мовна сфера, і ми у вересні, Аллах хасмітиться, запускаємо курси з кримськотарської мови. Це ж нестатним підходом. Оджаларна таптак. Мен адынларына да айтманжам. Абам біз... Затен оларын сон чағырармыз сонда иншал. Сіз көрерсіңіз. Айды балар, Лиданын елінден де бір қаве ечерсің ұшынды. Се, бұд ласқа. Бұрыңыз. Що пропустила? Яваш. Багато чого пропустила. Так, на чому зупинилися, добре? Ве очалар ақында тарифетейді. Қырым татар сіде ачылажа халіба.
Так, так, ось курс українсько-танцівської мови нестандартним підходом, креативним таким. Щось таке нове. Ну, тому що вже багато було курсів в Києві, кримсько-татарська мова, але вони якось не зайшли. Я не СМЗБР-програма, БР-методика на Чхарбашла до нас. Белькіде СМЗБР-програма Чхарармас, Белькіде Угринермас, Чуюшымды бар, меселя, система билингвал деген, я не крым-татар тілін Инглиз тілінен бер-бер ұғырын меге. Мультилингваль методик. Эпет. Ондан ғайры, белкеде біздің оджаларымыз, яда кюхап азалары бір яңы бір система уйдырыр, бір шелер, бір яңы бір стандартларға кене, де стандартларға уймаған бір система. И взагалі ще одна із вчителів запропонувала таку методику, як навчитися за турецькою мовою. Mm-hmm. Але вона має бажання зробити таку окремий підручник для вивчення кримсько-татарської мови. Mm-hmm. Тобто не лише кримсько-татарську, а й турецьку мову, ще видавати підручник для вивчення? Ні, за основу ми беремо систему, за якою навчаються у турецькій мові у вищих навчальних закладах України. А сонда почох мірахла, чунки мен озмін тежрібем дем балямки, мен бірінші ден турк тілін оғырендім, сонра қырым татар тіліне оғырендім, инкишаф еттім. Ве ақатынде бірде бір түркей тіліні оғыренген вақытта, қырым татар тілімді дегер түркей тілер сана да яқын жа келе. Хұсусан бұзер әлбет еке Қорантада қырым татар тілі бірінші сыраларда еді. Бұнен де бір әберлікте білгенімізге көре, сіз яқын вақытлары 18 майыз қырым татар халқының үште сүргінлік күніне бағышланған бір тедбір өткерген едіңіз. Бұл уақытта біздерге тавсиятлы жетәліп етіңіз. Бұл кімнің ғаясы еді, кюхапның ве кім сіздерге режиссер оларақ ярдым етті? Перформанс, а куда сорвалось? Перформанс. Що за перформанс? Взагалі це була ідея нашого журналіста Османа Пашаєва ще десь близько 2 років тому. Він написав пост у Фейсбуці, де запропонував нарешті припинити плакати, припинити постійні мітинги, і що вони вже ніякої допомоги не приносять. Що треба вже підійти з таким нестандартним підходом, з іншого боку подивитись на це все, і запропонував такий собі перформанс. Але взагалі в нього була ідея розкрутити цей перформанс на весь світ, щоб побачили про біль та кримсько-татарську проблему у всьому світі. І щоб про це пробачили і в Берліні, і в Брюсселі, і у Америці, і в Канаді. Але після цього ми зібралися через 2 роки і зробили такий концепт цього перформансу. Запросили Галіну Джукаєву, нашого кримського режисеру, яка переселилася після анексії до Києва. І вона з нами працювала, і Імран був одним із акторів цього всього прекрасного дійства. Да. І в нас дуже вийшло, розповідь. Так, будь ласка, скільки ви готувалися, скільки ви репетирували цей перформанс, та можливо вам хтось допомагав? Тому що я знаю, що зараз ви почали співпрацювати з Кримським домом, це так? Ебет, Ахтема Гаси Табылаев бізге анда дешілмаға мәсіз бұл репетициялар үшін разылығы берді ве ярдым етерін деді бір ярдымға мұқтаж олсас. Ондан да ғайры Галина Джекаева айтқан кібі, Эмиль айтқан кібі бізге ярдым етті, яне бұтын олған перформансыны, яне оның іші. Бізде ебет өзіміздің фікірлеріміздің анда айттық, әмде олар нен қолландық сон, ама асыл перформанс та бұл перформансын 2 күнде әзірледік біз. Справді. 2 күнде бе асында чух муваффақиятлі көрінеді. Ахтем Шадабаев просто спросив, в нас є якісь креативні ідеї щодо 18 травня? І взагалі ми згадали про перформанс, що ми колись працювали над цим концептом і запропонували йому, але в нас був лише тиждень. Тому він нас познайомив з Галіною Джукаєва, і вона сказала, що в принципі 2 тижнів це буде досталь, і взагалі тільки 2 репетиції було у вас. Намда актерлық мәселесі да бұнда бар. Сен мұнанда әмде ойыншы оларық та іштірек еттің. Яда сен же бұны көрген, сенің де қорантан зұргүлініктің кетчірген дұрайыр бір қырым татар қорантасын кебі. Ве бұл сағада ойыншылық ата керек мен сен же?
Керек айтқанда доғыра айтасыз. Керек ми, нешін дегенде, мен тек озым қорамданда дегіл, де күмерде бір бойле бір аскерлерін бош бетіні ве бір шеге бахмадан бойле балама, апайма, қарт адамма, урмаға ола, атмаға ола. Мен бойле бетлерін көрдім, учил әвелсі. У нього були взагалі дуже пусті очі. Я був в шоці, коли я передивлявся відео. Він дуже гарно зіграв солдата і воєнний час, і сучасного солдата такого. А взагалі, що можу додати, те, що ідея не тільки зробити перформанс та показати це гостям та мешканцям Києва у цей самий час, у реальний час, але і ми запросили операторів, ми запросили який з трьох боків поставили камеру, і ще ми... Дрон, який це зафіксував, і ми чекаємо на, ну, буквально, на може, тиждень, да, це буде відео, який, я думаю, набере дуже високу популярність у соцсетях. Келеджек елға біз беллесек, бұ видеоны көріп, башқа шерлерде де, яді, мекей, Мюнхенде, Берлинде, Парижде, қайда олса, олсын. Белкеден бір сиятны башыларсың сой әрлерге. Так, можды бұдут у вас его строли с цим перформансом. Так, будь ласка, зараз наші режиссеры показують відео з перформансу, яке організували освітня платформа Q-Hub, тобто... Мен ларда ішке кете едім окун, бір сиомкаларға барған сонра, чекімлерден қайтқан вақта көрдім, не қадар чоқ инсанларын чақырған, мен желпеткен сонза, қатын чоқ инсан келген еді. Сіз бұсада бір шелы барған едіңіз ма? Я да қатын инсанлар мерақланып келділер. Асыл бір ивент біле Фейсбукта йоқ еді. Тобто ви навіть не запрошували на цей перформанс нікого? Тільки журналіст Крим Реалі попросив, ну просто попросив, щоб про цього це було оголошення у журналі, інтернет-журналі, і ми дали на це згоду. Але ми, ну, в нас ідея була, щоб нікому цього не казати, щоб вже було по факту, як такий... Бахмага, ким не хадар, ким не не мірахтандара. Зважаючи на те, що навіть без оголошення, без запрошень, прийшло досить багато людей, я також була просто на цьому перформансі. Хадарбейге телефон ачалар, Хадарбей, мен келіп оламам, деп, айта еділер, яне адамлар келмеге стесте еділер, без буспекта джиплендік бұңа, нечен деге бір кімсеге бір сөз айтмадық, ама адамлар телефон ачалар, бағышлап, біз келіп оламамыз, деп, дияқшы келіп оламасыз, не пайыз. Сонғы видео сүйреті білесіңіз, бұқы білесіңіз. Не пайқынды. Келеджек сәфер келерсіңіз, ишалла. Асында болар, сіздің бұл фаалиетші yолыңыз не вақыт башланды? Киевке көшкен сонра, яда қатенде үш жыл әвелсе, белкі де ондан әвел. Өзім үшін айтайым, Үлкен. Менде керек айтқанда, яқында башланды, мұна ярым ел, яғни 15-ші ноябрьден, чүнке бұндан ғайры мен тек бойле миллиарекетші деген сөзінен пек сирек раскеле едім. Сіз фаалиетші деп. Ебет, нешін дегенде, Қырымда менде де оқыш, де дабыр ше, де футбол, де... Дұжы бұрады справа. Бойле бір, я да агарот, я да ұнаушыған бір шелер, ебет. Фиде. Яне фаалджы, мен білесем башлан, менде бірінші сефер мен бойнен раскелдім 14-ші сенелерде, мен дома вақты 17 яшында едім, шында есе 20 яшында. Үш ел кешті. Сон есе... Құстан! 20 яшында оқадар яш! Сон келдім мұнда Киевке оқымаға, мұнда сессиям башланды 3-ші ноябрьде. Мұнда таныш олдым, да, чоқ достларымнен, Мефа Бейнен әнді вақты таныш едім, ве Мефа Бейнен бір лафеткенде. Маңа айтты, бөле-бөле мирақлы ма? Саңа мен түшіндім, ебет, мирақлы. Сон мен 15-ші ноябрьде енде бұ Q-Hub-ын башында тұрған инсанлар арасында едім.
озым тәжіпленедім насыл мен бөле қырымдан қырмын бір көйінден келіп Киевке әндемін да тұрам мен асыл ағынап оламадым мен асыл олашым бұбырын жай ішінде чүнке кешектен де пек чоқ инсанларнен көріштық ақылы ве білгілі инсанларнен мирақлы инсанларнен көріштық ве озыме пек чоқ білгі алдым кешектен де оның үшін бөле башланды и иншалла тоқтамаз. Я навчався до магістратури у Харкові. Тобто я тут тільки півроку десь так. І в мене була ідея, що треба активізувати кримськотарську молодь у Києві, що це необхідно нам на сьогодні. І я таки отримав досвід з Харкова, тому що там була теж така ініціатива. Харківська молодіжна міська рада при Харківському міському голові. І там я теж був одним із його учасників. Ми робили багато проєктів, направлених на міжнародне співробітництво. І отримавши такий досвід, я приїхав до Києва і поступив в університет, і одразу почав шукати людей, однодумців, да, і таких собі і знайшов. Дійсно знайшов. Машалла, мен асында бөле дабыр бұқырхач жиди суалына бермек істер адам. Ахатенде бүгінде бүгін Қырым татар халқының әміз Қырымда азиятым да бұзли да әлі әнді әк афта демамында әрші яшларының қолында деген бөле шығар, яңи лозунгілі эфирлерімізні девам етеміз. Әлбеті ке тарихны білесіңіз, тарихнен мирахланадырсыңыз, бұтын тариха бақсақ, бұтын инқиляпларына ве дегішмелеріні яшлар башлайды. Ве әтті Украинада 2014 сенесі башлатылған майдан, 2013 сенесі башлатылған майдан яшлардан да чыққан еді. Бүгінде бүгін біздің меселемізге бақсақ, сіз не апа білесіңіз? Бәлкі де, білмеем, бір прожелер, милли мәжлісіле, ішбірліклері, яда башқа бір шейлер Қырым үчін, ада үчін, ярмар үчін. Таки, просто найважливіше у кримсько-татарському національному Русі це те, що це спротив йде беззбройний, тобто лише якимись ініціативами, якимись діями без застосування зброї. Тому що, власне, ви... Менім же, бұну яшлар ве насыл методларна, тек мұна яш Я скажу, я просто згадав, коли на літературному вечорі ми роздавали такі бумажки маленькі. Там було написано якесь побажання. І Рефат Ага теж прийшов до нас, і він відкриває цукеречку, і там він читає «Яшларга йол», «Картларга урмет», «Яшларга йол». Це таке було... Кеше кетханда сізін бұл сөйліңіз бізлер үшін мақтан майпайтмайым, нешін дегенде бұл керчектір. Еңгіл жауабыны берерміз, нешін дегенде бұл біз концепциямызда язылған. Бұл айт маға мүлікін. Емел бей жауабыны бер. Концепциямызда не язылған? Яне бұл адаға үшін насыл бір шелер япамыз, бір шелер япамыз мұ Қырым үшін? Біз мұнда Киевте олып Қырым үшін не япамыз біз? Да, є стратегия, це називається. Стратегия. Тут қайтарылу бұл? Взагалі, як активізувати кримськотатарську молодь і кримськотатарську громадську таку діяльність у Криму. Тобто, по-перше, це є активізація студентів, кримських переселенців, не зважаючи на національність, саме тих студентів, яких пов'язують щось з Кримом. Це і ті, хто навчається у ТНУ, ті, хто навчається у Київському національному університеті. Взагалі ми зараз працюємо, вже перший пункт стратегії дуже гарно працює, це активізація кримських студентів у ТНУ. І нам Володимир Казарін, ректор університету, виділив приміщення саме для кримської проєктно-освітньої платформи QHub, там, де ми зараз будемо робити ремонт і іншалла відкриємо восени. І наступна стратегія – це активізація взагалі кримських переселенців в Україні. І взагалі потім це вже такий інформаційна і комунікація із Кримом, і з кримськими татарами, і кримськими взагалі активними діячами у Криму. І таке на інформаційній
інформаційної полі такі комунікація і сотрудничество. Так, співпраця. Да, співпраця. Символесом глюсом Оля Крымда Тарлар Украинча Лафеткин вакытта менам жүрегіме балкы бие хакер чектен чух сауна. Узгизи сен Крымда Тарлар Лафеткин вакытта. Але дійсно, незважаючи на те, що у Q-Hub'і в основному досить молоді люди, у вас є, наскільки я знаю, досить чітка ієрархія. Тобто ви розподілили між собою обов'язки. Тобто Імран Бай, наскільки я знаю, відповідає за спорт та за спортивний розвиток. Еміль, за що відповідаєш ти? Я права рука нашого голови. Ну, взагалі, взагалі заступник. Муавінсон. Бет. Ресінің муавіна. Мефа бен. Бүгін чоқ мефа деп айттық та, мефа чақырмақ. Мефа ще завтра або післязавтра запросити мефу. Мефа каже, як же Ладін Румі завжди казав, ким ти не був би, завжди приходь. Кімто дражане, кімолзанокел. А хата де чох ми, менесе на сен чох гузель бір сөзлерін кетірдін. Мисаль оларақ сіз кімнің тәжірибесі еле қолланып бүгін әрекетлерін япасыз. Белкі де бір белі қырымтыдар милли әрекетшілерінің, белкі де мұнда оған біраз тешкілатларының кімнің тәжірибесінен ярдым аласыз. Яда асында белкі де алмайсыз, белкі де сіз қатенде өзіңіздің бөле Мені возом нічого, мені боля і тарідом. І бути шкілят, кімнам бількі там. І ти ще бюсилі, я так кімнам те жрібі сирі кулана бугунди. З історії чи взагалі? Ну так, хто для вас? Я за тарів, я так бугунки те шкілят тарбаса. Ну, з історії взагалі ми беремо приклад Зосимила Гаспринського. Тобто, тому що він теж, можна сказати, сучасною мовою займався проектами, освітніми проектами. Він був одним із просвітником таким для кримськотарського народу. І не тільки для кримськотарського народу. Саме він, відходячи від кримськотатар, від кримськотарської культури, літератури, він зробив дуже багато для тюркського світу. І дивлячись на його праці, ми дуже стараємось працювати і намагаємось зробити все, як ми цього гідні. Так, ну, чоқ мұйым асында іште тілде фікірде бірлік деген шиарда сізде менімде қолланыладыр. Мұна мечбури көшкенлер ақында айтын, сіз көрішесіңіз мұ оларынен чоқ мечбури көшкенлер әлі? Яда олар сізлерге келе манасыз, сіз бір-біріңізді бағыларын тұтасыңыз? Бірінде келе біз оларынен көрішкенен әк айтқаным көбі 15 ноябрде чоқ адам келді. Емде әк Сөз сұрасы біз бұл құрышуыны IDF Reforms Lab деген ерде кетшірдік, яғни бұл Гүрдістандан келме инсанлар бөлі бір тешкілі ачтыларында, мұнда Киевте Давид Кизирия, Георгий Вашадзе, оларыны, яғни оларында башлықлар, олар бізге разылық берділер анда біздің құрышылерімізді кетшірмеге, ве чоқ адам келді. Сау сынылар. Емде тек қырым татарлар дегіл де, айтқан көбе гүрджелер де бар еді. Ұшу мерасимде руслар да бар еді, украинлер де бар еді. Бөрдің оман Челеби Джиханның тәжірибесі еле де қолланмақ мүмкін, ода ердайым чешіт милет векелерінің бір букет топламақ үшін де пайды. Ибет, ибет, ибет. Емде бұны да біз ұқын айтқан едік, со сырасы. Яшыда хатырлатырды. Оның үшін бөйле бір, насыл дейім, ұзақ елға кетмеге өзімізге пек ағыр олажақ. Оның үшін адамлар келсе бізге, уақытте олар бізге келділер. Біз оларды шақырдық, яғни дәвет еттік, келділер. Шымды есе адамлар өзлері келелер. Мәжбүр көшкенлері олсын, мұнда яшағандылары олсын. Білеміз ке, мұнда қырымдатарлар бар, оның елден берлі яшайлар. Олар да біз ақында білділер, бізден фікір пайлашалар, тевселер берелер. Яғни ағыларымыз тевселер берек, бұр ақыл өгірете. Енді оларға чоқ сауыл дейміз оның үшін. Тобто зараз, скільки я зрозуміла, до вашої освітньої платформи приходять люди різного віку, різного соціального статусу, різних національностей та різних думок. Тобто і ви збираєте це все докупи і даєте всі ці ідеї на розвиток
кримсько-татарського та взагалі молодіжного руку, так? Яка дарси коласизан топлашуларнас? Айдабракері авто, дабракері ерку? Баш та ер авто топлашайдах, керчек айтхан. Начунки бізге бір-бірімізнін танумаға керекеді, бізге бір-бірімізнін білмеге керекеді, кім ненен нефес ала дегендайын. Сон есе біз, яне актуаль дег олмады бу корошувлер, онын үшін шымды сирекче, енде ека авто да, яда бір айда бір кере корошувлер кечіреміз. Ама бу боле эсас корошувлер біз анда организацион боле нелерна сувалерна чеземіз. Яне бір авто топланы бұл нәпсов кірлеріңізді бірден. Яне біз әрі жынайме бар. Вона коректі темас. Дозвольте до Лідії, я відповім на запитання. В нас, взагалі, я хочу сказати велике спасибі грузинським реформаторам, які запросили нас до себе в IDF. І вони, звичайно, дали таку основу до нашої організації. Вони показали, як треба працювати. І Давид Кізіря, він зараз працює заступником адміністрації президента, він зробив для нас курси з фонд райзингу, да? Тобто це для того, щоб ми отримали фінансові фінансову підтримку від міжнародних донорів. І зараз ми навчаємося цьому, і ще в нас ще попереду, і це за це їм велике спасибі. Сізге чоқсағы нас ақат, енді сенді бір суалім бар еді. Так, так. Що, власне, треба зробити, аби долучитися до вашої платформи? Чи просто поділитися Габріелісом на ньому? Я його так поливала. Тобто, це Габріель, так. Пробачте, що треба зробити, аби приєднатися до вашої організації та, можливо, запропонувати вам свій проєкт? Ну, якщо дівчина, то я вже казав, що кабалка бурмакері. Всім блесом, я погадав кабалку. Мен блем, мен бешіл крим-татар козлармен яшаєм, бо себе птен блем. Добре, а для хлопців? Та ні, я це шутка взагалі. Шкода, просто написати мені в Фейсбуці, або просто приходь, просто приходьте. Ну, як... Якщо є якісь ідеї, то взагалі просто пропонуйте, все, ми з вами. Асыл кешек айтқанда біздің ерімізде мұнда ербір кеухапазасы отыра білер еді. Оның үшін бізде бөлі бір иерархия деген бір ши асылында ек. Нешін біз оны яптық, чүнкі бізге бір, яне, біздің бір... Топламаға бір шай керек. Топланмаса, біздің бір комитет топланмаса, ве асчық башларымызан бөле келтмесе, яне сіз пек қычыр маң, нет мең, андамында бөле хайвай япмаң, деп, бұрай бір инсан олмаса, біз әбетте бір контроль олмаз, бізге бір контроль керек, нечін дегенде фікірлеріміз чоқ чықа фікірлеріміз, деп бұңа алам бөй, деп бұңа тұтыламыз, деп бұңа тұтыламыз. Беш пармақ олса да, беш пармақта ұзымызға күрсетмеге істейміз, оның үшін бізге бөле бір... Сіздің не зарит етеджек ерінде тұсачақ бұрысы керек. А хто у вас зараз, власне, тримає в руках, хто сортує? Так, Мефага? Шымды Мефага и башлады бұйшыны, ондан сон шымды... Мефага, еші зор деген. Ондан сон оны ялварды Емельбеге ярдым етісін деп, шымды у ИО исполняющий обязанности деген тайын. Оның үшін бөлі. Машала, чоқ сағылыңыз, бүгін бұзым сузиямызға келгеніңіз. Чоқ мирақлы бүзер сөбет юрсетін. Сіздің сетсіңіз, менім жоу әпсі бұзым сержілерімізге таныштыр, чүнкі сіз мейданда да чалышасыңыз. Мейданға сон кекере, бешімді, беркеде халқыңызға, ана-бабаңызға олсын, бір мұрачат етмеге имкеніңіз бар, камераларға бұйырыңыз. Сәлем алейкум, мен кезгедейміз, қайсы бірне бақылға? Әпсіне айты бір. Сәлем алейкум, ана-баба, насылсыз, гүзейсіз мұ? Мен мұнна отырам. Шаха епқан еді. А, өлемі? Ні, насправді, я думаю, що все ж таки батьки подивляться, може вони навіть зараз дивляться. Халқымызға бір мұрачат еп, маха імкеніңіз бар. Халқымызға? Бұзор вақтыларда не айтар етінсі, дедік. Кім ұлсас? Келің. Бет, сабырлар, бірінжіде сабырлар. Бір седен қорқмайып, еліңіз ачық олсын, еліңізға тұтқан ішіңіз гүзел олсын. Аллах сіздерге ярдымжы олсын, бізге де ярдымжы олсын. Иншалла бірлікте, бірлікте ватанымызда қайтармалар ойнап,
жәмелерге қатынап, сол сұрасы тезден Рамазан айы кележек. Мұбарак Рамазан айы, мен әркезіні қайырламаға естейім. Жүмлемізге. Ве гүзель парлах ватанымызда яшармыз, иншалла. Иншалла, чоқ сау. Ну, я хочу, щоб наша кримська молодь, взагалі таке побажання, більше навчалася самостійно, займалася самоосвітою, багато читала книжок, багато дізнавалася нового і взагалі не боялася пропонувати нові ідеї, розвиватись. Ну, в якомусь, ну, це не зважаючи на якісь умови, які в їх країні, чи щось, ну, взагалі з Криму це зараз не дуже складні часи, але незважаючи на це, не боятись розвиватись, і навчатися постійно. Елбасшы мұғавины. Өзін тәзім етті. Бұз есе сіздің тихатыңызға күчік бір тенефуске кечеміз. Сіз ястықны бегендіңіз, сіздесе сізге бағышлаңыз оны. Біз те қавелеріні ішеміз. Гүзель бір левха сіздің тихатыңызға бұйырдыңыз. Поки мы пьем нашу каву, до вашої уваги сия адвокаты. Будь ласка. Бір ажайып мұсылман мемлекеті Малайзияда осы атымызны девам етеміз. Оның әр бір шері айры бір тарих ве туристлерінің диқатыны желп еткен мекендір. Айны бөле шерлерден бірі бүгінке сиятымыздың қараманы. Куала-Лумпур өзенінің ялысында ерлешкен қадими Малакка аң әнелеріні ве мемлекетінің тарихыны сақлап қалған бір ердір. Ләкін бүгінке күнге же іч бір тетқиқи араштырмалар шерінің темелі қойылған тарихыны аңлатып оламадылар. Ләкін тахмини мәліматларға көре Малакка 1376-1400 сенелері пейда олды. Шер тезлікнен осып инкішаф еткені себебінден бұйык бір тиджарет меркезіне чевірілі. Чин, хинд, араб алышвериджілер айны мұнда топлана әділер. Ләкін асырының сонында шерні португалилер заптетелер. Бұ вазиет ісе ялыңыз Малакканың инкішафына дегілді, корынушыне де пек тесірете. Қадими Малакка шері Даозының тарихи ерлері үйлі беллідір. 17-ші асырының Ченг Хунг Тенг ибадет ханесі, Кампунг Хулус джамесі, Ханг Кастури мавзалейі ве Иляхре. Шерде да Қытай сүлелесінің үкімдарлығындан қалған шейлерні көрмек мүмкін. Айны оның үчінде Малакка антиквариат севдалары үчін тамам келіше. Шерінің көрінішінден зевқанымаға істесеңіз да бір еріні зиярет етмеге ашықыныз. 110 метрлық тамин сәрі күллесі ұнытылмас сүратларының сайы болмаға ярдым етер. Ләкін қадими ве дүлберден дүлбер Малакка ялыңыз тарихы үйлі дегілде, ажайып күнешлі пляжлары үйлі диқатымызны желпете. Шер әрбір мұсафырны ачық күчақ, самими тебесім ве сыджақ гонгул үйлі қабул ете. Мұнда келіп ратланған инсан үшін санки яшайышының яңы парлақ ренклеріні көре. Малакка шайырлер, романтик дұйғылар ве ілхам бағышлаған шері дегенлері нафлет егілдір. Сізлер де Малайзияның бұ қадими шеріні зиярет етіп, текрарланмас дұйғыларының сайыбы ола білесіңіз. Уян халқым уян программасы эфирде саат 8-ні лебеш даға кеші әзіз ослар. Ве біз сізлер лебера берліктіміз, ләкін язық келіда елі гүзел бір левқадан сонра сағыл қашмақ межбір етіндеміз. Так, 55-та хвилина 9-ту, я вже не переплутала. І зараз, на жаль, наш ефірний час добігає кінця, тому ми з вами прощаємося до завтра. Завтра о 7-й годині ранку я з Гульсум будемо знову ж таки тут. Підготуємо для вас найцікавіші рубрики, найцікавіші факти, день в історії. Сподіваємось, що завтра ви також будете разом із нами. А зараз ми передаємо слово. Ви бунданы вельми найтмах істері, де мурметлі досларам. Бугун бізім студіямызда хатінде яшлар тешрив бұрды. Генчлер тешрив бұрды. Олар да бұ ерде, не қытада қырым үчін, әмде қырым яшлары үчін, мында мәжбүрі көчкен қырым яшлары үчін әрекетлеріні ве осының фаалиетлеріні девам етелер. Ве қатінде яшларының бүгінде бүгін бір әрекетлер, бір шейлер, япқанны көрген вақытта
ғорурланмақ керек мұзде, чүнке бұзор алда біле біз бірліктеміз ве бір-бірімізна желпеті бір-бірімізна бір қазыққа байламаға тұрышмақтамыз. Әлбетті ке көлін шақа ве бұлар непсі бар еді ве олажақта, ләкін әлбіріміздің қалбінде, ғомлінде ве юрегінде, көзлерінің ішерсінде олған шуған ве кедерні біле ве көреміз ве әрбіріміздің әрекеті шында ке Қырым ве Қырымнан азат етілуі. Яшлар ве геншлер, қараманлық үшін күреш мейданы әрдайым ашықтыр. Біз ісе бүгінгі программымызны енді екүлнедік ве Елизавета Цариградскаяға сөз береміз. Елизавета. Ліза, знову доброго ранку. Знову доброго ранку. Колеги, я в черговий раз вимушена сказати вам дякую за цікавих гостей. Я хочу сказати, що дійсно заходи стосовно кримсько-татарської культури і, в принципі, все, що пов'язане з цією темою, це цікаво, оскільки я останнім часом відвідую майже кожен такий захід. Хочу сказати, що це дійсно корисно, як мінімум, тому раджу усім там бути. А про останні новини ви дізнаєтесь вже за кілька хвилин у програмі «Заман». Дочекайтесь.